Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Қалыптастырушы бағалау тапсырмаларына кері байланыс берудің тиімділігі семинарын жалғастырамыз. Семинардың бірінші бөлігінде айтып кеткендей, қалыптастырушы бағалау әр сабақтың ажырамас бөлігі. Мұғалім тарапынан жүйелі жүргізіліп отырады. Қалыптастырушы бағалау мұғалім мен оқушының арасындағы үздіксіз кері байланысты қамтамасыз етеді. Қалыптастырушы бағалау кезінде оқушылардың қателесуге және оны түзетуге мүмкіндіктері бар. Бұл оқушылардың өз қиыншылықтарын табуға, оң нәтижеге қол жеткізуіне мүмкіндік береді. Мұғалім үшін дер кезінде оқу дөрісін түзетуге жағдай жасайды. Қалыптастырушы бағалау мұғалім мен оқушының арасындағы кері байланысты қамтамасыз етеді. Оқу жетістігінің дамуына, өсуіне тікелей әсер етеді. Қалыптастырушы бағалау кезінде қосымша жаттығулар немесе тестілеу жұмыстары орындалады. Бірақ та бұл қалыптастырушы бағалаудың тәжірибелік мазмұнын анықтауға көмектеспейді. Оқу бағдарламасындағы әрбір бөлімнің тақырыптары, олардың мақсаттары, күтілетін нәтижелері міне бұл қалыптастырушы бағалаудың мазмұнын анықтайтын құралдар болып табылады. Сонымен бірге қалыптастырушы бағалау үдерісі стандартталмайды. Яғни, әр мұғалім өз бетінше қалыптастырушы бағалауды жүзеге асырады. Және де қалыптастырушы бағалаудың нәтижесіне қатысты жауапкершілікті өз мойнына алады. Мұғалімнің іс-әрекетіндегі қалыптастырушы бағалау үдерісі ең алдыменен ұйымдастырудан басталады. Қалыптастырушы бағалауды жоспарлап, оның әдіс-тәсілдерін таңдаймыз. Одан кейін қалыптастырушы бағалауды жүргізе отырып, нәтижелерін талдау арқылы оқушыларға кері байланыс беруге болады. Кері байланысты қандай түрлерін сабақ барысында жүзеге асырамыз? Сабақтағы кері байланыстың түрлерін үш топқа топтастыруға болады. Ол көңіл күй мен эмоциялық жағдайды анықтауға арналған кері байланыс. Екінші, сабақтағы іс-әрекетке байланысты кері байланыс. Үшінші, оқу материалының мазмұнына берілетін кері байланыс. Неге көңіл күй мен эмоциялық жағдайды ең алдымен бағалауымыз керек? Себебі, мақсатқа бағдарлай ұйымдастырылатын тәрбиелеуді басқару және өзін-өзі тәрбиелеу үдерісін ұйымдастыруға жағдай туғызу үшін алдымен көңіл күй мен эмоциялық жағдайға назар аударамыз. Эмоциялық жағдайлары жайлы оқушылар өз жетістіктерін талдай алады, бірін-бірі тыңдап, өз әрекеттеріне баға беруге үйренеді. Сонда көңіл күй мен эмоциялық жағдайды анықтауға бағытталған кері байланыс оқушылардың сценикалық сезімін арттырып, астеникалық сезімін тежеуге мүмкіндік жасайды. Адам белсенділігін арттыра отырып, күші мен қуатын еселейді, адамды жігерлендіреді, сергектікке бағыттайды. Барысында көңіл күй мен эмоциялық жағдайларды анықтау үшін мұғалімдердің жиі қолданатын кері байланыстары ол смайликтерді пайдалану, немесе түрлі түстерді пайдалану, қызыл, сары, жасыл, кейде бағдаршам деп те атаймыз. Сабақтағы жағдайды сипаттайтын құнды сөздерді таңдау. Ол арқылы оқушылардың қуаныш сезімін, немқұрайлылығын, немесе алаңдаушылықтарын анықтауға болады. Назарларыңызда сабақтан үзіндіні көрулер. Маған бұл сабақ ұнады. Өйткені бізде жұппенен жұмыс болған кезінде біз жақсы жұмыс істедік. Және де бүкіл түстер туралы мәліметтер көп алдық. Так, жақсы, рахмет. Бүгінгі менің көңіл күйім өте жақсы, себебі маған жұппен жұмыс жасаған қайталанады. Біздің постерлер ұнады, және де біз бүгін көп мәлімет алдық түстер туралы. Рахмет. Менің де көңіл күйім жақсы, себебі біз жұпта жұмыс жасадық, постер жасап, түстердің қызметі, олардың құрылысы жайлы ақпарат білдік. Рахмет. Диана. Маған осы сабақ өте ұнады, себебі түстерді біз түстердің құрылысы мен маңызы туралы ақпарат білдік, және де топта жұмыс жасау арқылы бірімізді тани бастадық. Рахмет. Менің ойымша бұл сабақ жақсы өтті, өйткені біз түстер туралы көп деректер алдық, және өзіміздің денеміз туралы көп ақпарат алдық. Рахмет. Маған бұл сабақ өте ұнады, себебі біз осы сабақта
түстер алып көп мәлімет білдік. Өздеріңіз тыңдағандай, оқушылар сабақтағы көңіл күйлерін өздерінің іс-әрекеттерімен байланыстырады. Олай болатын болса, сабақтағы іс-әрекет көңіл күйге тікелей байланысты екендігін түсінуге. Келесі кері байланыстың бірі сабақтағы іс-әрекетке берілетін кері байланыс. Бұл кері байланыс кезінде оқушылар өздерінің сабаққа қатысу деңгейі мен сабаққа деген ынтасын білдіреді. Оқудың әдіс-тәсілдерін ұғынуға ықпал етеді. Барлық сабақтың барысында әр оқушының белсенділігін бағалау мүмкіндігін арттырады. Шығармашылық іс-әрекетке, ізденімпаздық жұмыстарға талдай жасау білуге үйретеді. Жеке іс-әрекетін ұйымдастырып, өз бетімен сараптау, жоғары танымдық қызығушылық негізінде шығармашылық бағыттылығының тұрақталуы іс-әрекеттерді объективті бағалауға жағдай жасайды. Кемшіліктерді жоюға, жауапкершілікпен қарауға бейімдейді. Сабақ барысында іс-әрекетті бағалау кері байланыс ретінде жиі қолданылады. Ол табыс баспалдағы деп атауға болады. Табыс баспалдағында әр оқушы өзінің не істеймін, оны мен істей аламын, менің қолымнан келеді немесе келмейді деп бағалай алады. Мен оны істегім келеді, оны қалай істей аламын деген сұрақтар төңірегінде ойланады. Мен тырысып көремін, мен істей аламын, мен оны істеймін және істедім деген сияқты өзіне баға береді. Яғни, кері байланысты сабақта, жеке, жұпта, немесе топта да жүргізуге болады деп айтып кеткенбіз. Міне, сабақтағы іс-әрекетті бағалау кері байланысы көбінесе әр оқушы жеке жүргізетін болса, өз жетістігін нақты анықтай алады. Оны келесі видеодан көре аласыздар. Мен сабақ қызықты болды деп ойлаймын, себебі зертханалық жұмыс өте қызықты өтті. Мен сабақта көп нәрсені үйрендім, оған дәлел қолды жоғары және төмен түсірген кезде бұлшықеттер әртүрлі жұмыс атқаратынын білдім. Маған басқаларды тыңдау, мен басқаларды мұқият тыңдадым, себебі олардың жинаған деректері менің жинақтаған нәтижелеріммен сәйкес болуы керек. Мен пікірсайыстарға жиі қатыстым, себебі өз ойымның дұрыс екеніне сенімді болдым. Бүгінгі сабақтағы жетістіктеріме ризамын. Себебі өте көп жаңа ақпараттар білдім. Так, рахмет. Бекжан. Мен сабақта қызықты болмаған, сабақ қызықты болды деп ойлаймын. Себебі біз өз мүмкіндіктерімізді зерттей алдық. Мен сабақта көп нәрсені үйрендім. Себебі әртүрлі қолдың орналасуына байланысты әртүрлі тыныс алу түрлері бар екенін ұқтым. Сабақта басқаларын мұқият тыңдадым, себебі басқалардың нәтижелері маған қызықты болды. Мен пікірталасқа сирек қатыстым, себебі бұл зертханалық жұмыс түсінікті болды. Мен сабақта өз жетістіктеріме ризамын, себебі өз жетістіктерім маған өзіме қанағатты. Рахмет. Айыл. Мен сабақ қызықты болды деп ойлаймын, себебі біз өзіміздің төзімділігімізді бақылай алдық. Мен сабақта көп нәрсені үйрендім, оған дәлел менің бұлшықеттерім қанша рет жиырылатынын білдім. Мен басқаларды мұқият тыңдадым, себебі олардың ойларын ескере отырып қорытынды жаздым. Мен пікірсайыстарға жиі қатыстым, себебі бұл маған өз ойымды толықтыруға көмектесті. Мен сабақтағы өз жетістіктеріме ризамын, себебі зертханалық толық орындап, толық жаңа ақпараттар алдым. Өздеріңіз көріп отырғандай, әрбір оқушы өзі жасаған іс-әрекетпен талдап көрсетіп отыр. Яғни, іс-әрекеті арқылы оқу мазмұнының қаншалықты меңгерілгендігін олай болатын болса, оқу материалының мазмұнына берілетін кері байланыс оқушының оқып отырған тақырыпқа қатысты іс-әрекетін анықтауға, бұрынғы білім мен жаңа білімнің арасындағы байланысты анықтауға мүмкіндік береді. Оқушылардың өз іс-әрекетін саналы түрде ой елегінен өткізіп, оларды білуге, сезінуге жағдай жасайды. Іс-әрекет компоненттерін іске қосып, санадан өткізу, оның мәнін, түрін, өзекті мәселелерін белгілеу, шешу жолдарын анықтауға көмектеседі. Оқу мазмұнын анықтауға қатысты кері оқу процесі кезінде алған білімдері жайлы, немесе түсініксіз болып тұрған деректер жайлы, немесе алдыда не білгісі келетіндігін
ашуға мүмкіндік береді. Алдарыңыздағы видеодан оқушылардың сабақ барысындағы оқу материалының мазмұнына қатысты берген кері байланысын тыңдай аласыздар. Нашел тут субтитры и поняла, что некоторые из нас до сих пор немного не поняли, как решать задачи на объем воздуха, и немного не поняли сам эксперимент, но в ходе обсуждения мы разобрались, и наши рекомендации – это постараться проводить опыты более качественно, более точно, чтобы знать, какой результат у нас должен получиться. Өздеріңіз көріп отырғандай, сабақ барысында көңіл күй, іс-әрекет және материалдың мазмұны бұл бірін-бірі толықтырып отыратын негізгі құрам бөліктер болып есептеледі. Әрбір әрекетке берілген кері байланыс мұғалім үшін келесі сабақты жоспарлаудың басты құралы болатын болса, оқушылар үшін өздерінің жетістіктерін дамытуға жасалған жағдай болып табылады. Яғни, кері байланыс кезінде әрбір оқушы өз қателіктерін түсініп, оны түзетуге мүмкіндік алады. Кері байланысты оқушылар беріп отыр. Әрі қарай мұғалім оқушыларға қалай кері байланыс бере алады? Оқушылар ұсынған кері байланыстан мұғалім басқа адам тұрғысынан өз мәселелерін ой елегінен өткізеді. Мәселенің негізгі сұрақтарын анықтап, оның шешімін қарастырады. Осы нәтижеге жету үшін жаңа мүмкіндіктерменен басқа нұсқаларды қолданып, сабақтарын жоспарлай алады. Ал енді оқушыларға ол қандай кері байланыс береді, және де оны оқушылар қалай түсінеді, қалай қабылдайды. Назарларыңызда оқушылардың жазба жұмыстарына берілген кері байланыс түрлері. Бұл кері байланыстарды оқушылар қалай түсініп, қалай қабылдайды деп ойлайсыздар? Әрбір оқушы мұғалімнен кері байланыс алғысы келеді. Мұғалімнің алдында бірнеше оқушы бар, мұғалім жалғыз. Қалай уақытында кері байланыс беруге болады? Міне, тәжірибеде қолданып жүрген бірнеше түрі. Түрлі түстерді пайдалану, шартты белгілерді пайдалану, графикалық бейнелер немесе жазбаша кері байланыс сіздердің назарларыңыз. Әртүрлі қалыптағы шартты белгілерді пайдалану арқылы оқушылардың жазбаша жауаптарындағы дұрыс жауап немесе қате жауапты көрсететін белгілер. Бұл белгілерді жылдың басында оқушыларменен талдап алған болатынбыз. Және де әрбір жазба жұмыстарына қойылған белгілерден оқушылар қаншалықты қай деңгейде жауап бергендігін анықтай алады. Дұрыс жауаптарын немесе қайталанған жауаптарын көреді. Қате жауаптарын немесе бұл сұраққа қатысты емес жауаптарын бірден түсініп, өздері қорытынды шығарады. Аңызда оқушылардың жұмыстарына берілген кері байланыс. Әр оқушы өз жұмысын алған кезде шартты белгілерді көріп, қаншалықты қай жерде қандай қате жібергендерін көреді де, келесі жолы бұл қателерді жібермеуге тырысады. Яғни, бағана біз айтып кеткендей, кері байланыс қалыптастырушы бағалауда кері байланыс арқылы біз оқушылардың қатесін түзетуге мүмкіндік жасайтынымыз осы жерден көруге болады. Кері байланыстың келесі ол түрлі түстерді қолдану. Жасыл түс арқылы дұрыс жауапты көрсетеміз. Сары түс арқылы дұрыс болған мен тиісті терминдер қолданылмаған жауаптар. Қызыл түс арқылы қате жауапты көрсетеміз. Назарларыңызда оқушылардан мысал. Әрбір оқушы өзінің жұмысын алған кезде түрлі түстерді көру арқылы қай жауаптарға баса назар аудару керек екенін, қай жауапта не ескерілмегендігін бірден көре алады. Міне, бұл белгі де оқу жылының басында оқушыларменен талданылған болатын. Талдап әрбір оқушы қандай түс не үшін қолданатындығын анықтап алады. Келесі кері байланыстың түрі ол жаңағы графикалық бейнелерді қолдану. Графикалық бейнелерді қолдану арқылы оқушылар дұрыс немесе қате жауаптарын көре алады. Неге назар аудару керектігін біледі. Және де жазбаша берілген кері байланыс. Әрбір оқушының
неге назар аудару керектігін көрсетеді. Енді осы кер байланыстың қайсы тиімді, қайсы алдағы уақытта толықтыруды қажет. Әрине, бір кер байланыстың түрі бір оқушы үшін түсінікті болса, екінші оқушы үшін түсініксіз болып тұруы мүмкін. Сондықтан әрбір тапсырмаларда немесе әрбір әрекетке бірыңғай кер байланысты қолдана бермей, кер байланыстың түрлерін түрлендіріп отырғанда тиімді болады деп. Кер байланыс арқылы оқыту және оқу, үйрену және үйрету қалай жүріп жатқанын, оның сапасын анықтауға болады. Оқу мен оқушылардың жетістіктері және олардың кемшіліктерін анықтаймыз. Дұрыс жауап немесе бағыт таңдалып, қателерді түзету әрекеттерін іске қоса аламыз. Кер байланысты кім қамтамасыз етеді? Кер байланысты мұғалім оқушыға береді. Ол кезде әрбір оқушы оқытудағы жетістіктерін, кемшіліктерін түсінеді және ілгерілеу үшін нақты ұсыныстарды қабылдай алады. Оқушы оқушыға береді. Сыныптастарымен қарым-қатынас жасау арқылы өз жетістіктері мен кемшіліктерін түсінуге мүмкіндік алады. Оқушы мұғалімге береді. Оқушының берген кері байланысынан әрбір мұғалім білім берудегі кемшіліктері мен оқушылардың қажеттіліктерін анықтай алады. Мұғалімнің іс-әрекетіне өзі өзгерістер енгізу арқылы келесі сабақты жоспарлауға мүмкіндік алады. Мұғалім мұғалімге береді. Мұғалімнің мұғалімге берген кері байланысы әр мұғалімнің кәсіби дағдысын жетілдіруге және оқытуды түзетуге мүмкіндік беретін әріптестер пікірлері болып есептеледі. Кері байланыс сапасын қалай анықтауға болады? Сапалы кері байланыс дегеніміз не? Роберт Гудтың айтуы бойынша, сапалы кері байланыс дегеніміз уақытында берілген кері байланыс. Әрбір кері байланыс нақты уақытында берілетін болса, біз өз кемшіліктерімізді дер кезінде түзетіп, оны жаңаша жасай аламыз. Және де түсінікті болу керек. Түсінікті дегеніміз қай жерде қандай кемшілік жібергенімізді, немесе қай жерде іс-әрекеттің жеткіліксіз болғандығын анықтай аламыз. Нақты және мазмұнды. Кері байланыс әрбір іс-әрекеттің немесе тақырыптың мазмұнын тереңдетуге мүмкіндік береді. Кері байланыс сыни ойлауға үйретеді. Яғни біз өз іс-әрекетімізге баға бере отырып, оны қалай жақсартамын, бұлай жасасам не болады, немесе өзгерткен жағдайда қандай нәтижеге келемін деген ойларды тудырады. Және де кері байланыс барысында біз өз жұмысымызға баға береміз. Алға қарай жылжуға мүмкіндік аламыз. Әрбір мұғалім оқушының берген немесе әріптесінің берген кері байланысы арқылы өз жұмысына сыни көзбен қарап, жоспарларына өзгерістер енгізе алады. Кері байланыс арқылы біз өз іс-әрекетімізді түзетеміз. Яғни, оқу мәтінін өз оқушыларымыздың жеке ерекшеліктерін ескере отырып, тапсырмаларды іріктеуге немесе оны құрастыруға мүмкіндік аламыз. Және де кері байланыс арқылы біз оқушылармен және олардың ата-аналарымен конструктивті байланыс жасай аламыз. Қалыптастырушы бағалауды жиынтық бағалаудан ерекшелейтін негізгі құрал ол кері байланыс болып табылады. Қалыптастырушы бағалауды жоспарлау, ұйымдастыру бойынша дағдыларды жетілдіру үшін әр мұғалім қалыптастырушы бағалауды қолдану үдерісін көрсететін сабақ жоспарын құрады. Тапсырмаларды қолдана отырып, қалыптастырушы бағалауды қолдану тәсілдерін және оның сапасын арттырады, кері байланыс берудің тиімді формаларын анықтайды. Және де оның қаншалықты тиімді екендігін көру үшін әр мұғалім өз сабағына талдау жасауы қажет. Сабаққа жасалған талдау мұғалімнің шеберлігін еселей. Мұғалімдер үшін кері байланыстың тиімділігі оқытудағы кемшіліктерді анықтау. Келесі сабақтың жоспарына өзгерістер енгізуге оқытудың тиімді әдіс тәсілдерін таңдауға мүмкіндік береді. Уақытылы
үнемі пайдалануға жағдай жасайды. Біз кері байланыстан не күтеміз? Мұғалім мен оқушы арасындағы қарым-қатынасты жақсартуды күтеміз. Оқушы өзінің мықты осал тұсын анықтайды және алға қарай жылжуына мүмкіндік алады. Оқушы тек бағалауды ғана емес, өз жұмысынан хабардар бола отырып, оқуға қызығушылығын арттырады. Мұғалім мен оқушы кері байланысқа қарай өз жұмысын жетілдіреді. Міне, бұл кері байланыстар үнемі жүргізіліп отыратын болған жағдайда ғана жақсы. Семинарымыздың күтілетін нәтижесінде айтып кеткендей, оқыту мен оқуды жетілдіру үшін қалыптастырушы бағалаудың маңыздылығын анықтау. Оқушыларды кері байланыс жасауға жұмылдыру. Оқушылардың пікірін ескере отырып, сабақ жоспарлауды жүзеге асыру деген болатынбыз. Олай болатын болса, семинар барысында айтылған пікірлер, теориялық ақпараттар және оқушылардың пікірлері қалыптастырушы бағалаудың маңыздылығын анықтап берді деп айтқым келеді. Яғни, қалыптастырушы бағалаудың жиынтық бағалаудан ерекшелігін көрсетеді. Бағана айтып кеткенде, қалыптастырушы бағалаудың ең басты ерекшелігі ол қатені түзетуге мүмкіндік алу, яғни кері байланыс беру. Кері байланыс жасауға оқушыларды жұмылдыру, яғни оқушылардың көңіл күй мен эмоциялық жағдайларын анықтап, сабақтағы іс-әрекеттерін бағалап, оқу материалының мазмұнын қаншалықты меңгергендігін көрсеткен болса, онда оқушылардың пікірі ескеріліп, мұғалімнің сабақ жоспарлауы жүзеге асады. Яғни, сабақ жоспарлау барысында әрбір мұғалім өз тәжірибесін жетілдіруін жүзеге асырады. Ол тек қана өзінің сабағына ғана емес, яғни оқушылардың пікірін ескере отырып, сабақтарына рефлексия жүргізе алады. Назарларыңызға рахмет!